Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер және YouTube желісінің оқырмандары. Қазіргі кезекте онлайн мектепте жұмыс жасау, яғни КТЖ мен жұмыс жасау бөлімін түсіндіретін боламын. Қалай КТЖ жасаймыз, ол үшін не болу керек, не істеу керек, соның барлығын мен таныстырып өтемін. Жалпы жұмыс терезесі ашылады. Жұмыс терезесі ашылғаннан кейін жоғарғы сол жақ бұрыштан біз өзімізге керекті мектепті басқару бөлімін ашып, КТЖ бөлімге өтеді екенбіз. Осы бөлімге өтетін болсаңыздар, сіздерге осы жерден өздеріңіздің пән мұғалімдерге, енді мен әкімші ретінде ашып отырмын, пән мұғалімдеріне өзінің өтетін сыныптары ашылады екен. Ашылады екен. Енді мен эксперимент ретінде жүргізейін сіздерге. Жоғарыда өздеріңізге белгілі көрсетіп тұрғандай параллель, литері, оқу тілі, жалпы сағат саны деген тұрады. Толығырақ деген тұрады. Яғни толығырақ бөлімі ол көз белгішесінен өту арқылы жасай аласыздар. Ал жалпы сағат саны осы сыныпта жаңағыдай тақырыптар, әр пән мұғалімі өзінің жаңағыдай сағатын құрған кезде қанша сағат екені нақты сол жерден көрініп тұрады екен. Мысалы 11-ші Б сыныбын ашатын болсам, 11-ші Б сыныбын ашатын болсам, бұл жерде деректер жоқ дейді. Қарап отырғаныңыздай жоғарғы бөлімде мына жерде пәнді қосу бөлімі көрсетіліп тұр. Пәнді қосу батырмасын басасыздар. Егер де сізге пән, негізгі пән болса, пән де тұрады. Егер факультатив болатын болса, факультатив бөлімді таңдайсыздар. Сосын, мына жерде көрсетілгенде сіз вариативіңізді іздестіріп көріңіз. Вариатив атауы шыға ма, шықпай ма? Мысалы, менікі Python программалық тілі жүйеде бар. Мұғалімді көрсетем. Сақтау батырмасын басамыз. Сақтау батырмасын басқан екен, сіздерге көрініп тұрғандай номер пән факультатив екен көрсетіліп тұр. Толтырылған сағат саны, мұғалімі, оқу режимі. Енді біздерге қажетті мына толығырақ бөлімінен көз белгішесін басу арқылы жүйеге кіреді екенбіз. Бұл жерде көріп тұрғандарыңыздай білім ланд КТЖ-сын пайдалану, КТЖ көшіру, тақырып қосу деген тұрады. Егер де ол Python программалық тілі, ол вариатив сабақ, бұл жүйеде бар деп ойламаймын. Егер қарап көрем дейтін болсаңыздар, көрулеріңізге болады. Ал енді мен қазір жоспар, өзімде бар жоспарды енгіземін. Енді вариатив атауына сай жоспарды өзіміз түзгенбіз, сондықтан оны тақырып қосу деп қосайын. Сабақтың түрі қарапайым сабақ, интерактив сабақ дейді, білім ланд сабақтары дейді. Мысалы, білім ланд сабақтары 1-ші тоқсанда егер ол болатын болса шығады, бұл жерде ол жоқ. Енді мен қарапайым сабақ деймін. Қарапайым сабақтарын таңдадым. Сабақты таңдаңыз. Жаңа сабақ. Осы жерде сабақтың тақырыбын көрсететін боламын. Яғни мен мына жерде жоспар бөлімін ашып қойдым. Яғни жоспардан тақырыпты көшіріп аламын. Көшіру, күнді таңдаңыз дейді. Бұл жерде күн автоматты түрде негізі шығады. Бірақ бұл сыныпта кесте толтырылмағандықтан осындай жағдайлар болып тұр. Енді қазір кесте жоқ, соның кесте болмағанда да пән мұғалімдері КТЖ-сын алдын ала дайындау мақсатында көрсетіп отырмын. Сақтау батырмасын басамыз. Сақтау батырмасын басқан кезде мына жерде толықтырылды. Яғни Excel-де жүктеу, яғни берілген жоспарды Excel форматта жүктеп алу. Сосын кестеге жариялау. Яғни мына КТЖ-да жазған материалдарды кестеге жариялайсыздар. Қазір ол кесте жоқтығына байланысты мен жариялау әрекетін көрсете алмаймын. Жаңағы білім ланд КТЖ-сын пайдалану және КТЖ-ны көшіру. КТЖ көшіру әрекеті басқа сыныптарға
яғни 11 сыныптарға көшіріледі екен. Көшіру мүмкіндігі жүргізіледі осы жерде. Ары қарай тақырып қосу әрекетін тағы жалғастырасыздар. Мына жерде леп белгі шығып тұр. Леп белгі жоспарланған күн дейді. Жоспарланған күн неліктен шықпай тұр? Бұл тақырып кестеге қойылмаған дейді. Яғни біз мына сыныптың расписаниясында ол жарияланбаған, енгізілмеген. Сондықтан біз күнді қоя алмадық. Оны айтып өттім ғой сіздерге. Тақырыптың бірден кестеге қою немесе КТЖ-ны кестеге жариялау болады дейді. Так. Кестені құру кезінде орындалатын әрекеттер, ол тақырыпты сол жерден қойып кетуге болады, немесе жаңағыдай КТЖ кестені жариялауға болады. Мына кестені жариялауға болады. Енді мына леп белгіде сіздерге толық оқып көрсетейін. Сабақтың барысы мына видеоның түсінікті болу үшін. Сіз сабақты аяғына дейін құрастырған жоқсыз дейді. Сол себепті оқушылар бұл сабақты көрмейді. Яғни әлі көрсетілмейді. Оқушылар сабақты кестеде көрсін десеңіз, сабаққа өтіп дейді. Оның аяғына дейін құрастырып сақтау батырмасын басу керек. Яғни бұл сақтау батырмасын басу үшін мына жерде жоспарланған күн бізде табылған жоқ, сондықтан ол нәрсені жасамадық. Ал енді мына бір деген тұсына барсам, мынадай белгіше шығып тұр. Ол белгіше шықты. Бұл неге десеңіздер, тақырыптардың орындарын келесі бір тақырыптармен ауыстыру әрекеті осы жерде жүзеге асады екен. Ал қайта өңдеу үшін қаламша батырмасын басасыздар. Ал енді екінші тақырыпты қосайын. Екінші тақырыпты мен көшіріп аламын осыны. Көшіру. Яғни осындай вариатив сабақтарыңызды, нелеріңізді толыққанды енгізе берсеңіздер болады. Қарапайым сабақ. Жаңа сабақ түрі. Сабақтың тақырыбы. Мына жерден ол уақыт аралық шықпайды. Мына жерде жалпы 1.90-лық сабақ кестесі жарияланса, Python программалық тілі енгізілсе, пән ретінде кестеде, мына жерде күндер шығады екен. Бұл тақырыпты қай күнге қоясыз? 1 сентябрьге, 10 сентябрьге деген сияқты. Немесе 16 сентябрь, қазан айының несі, жаңағыда 5-6 деген сияқты күндер осы жерден тізбектеліп шығады екен. Енді сақтау батырмасын басамын. Екінші сабағымыз тақырыбы құрылды. Яғни әрі қарай жоспар бойынша 6 сағат болатын болса, 36 сағаттарыңызды осылай жүйелеп енгізеді екенсіздер. Ал енді мен жаңа мына қол белгішесін көрсеттім сіздерге. Олай орын ауыстыруға болады екен. Көрдіңіздер ғой? Мына бірінші, мына екінші деген әрекеттерді осылай жүргізеді екенсіздер. Жалпы КТЖ жасау мәселесі толыққанды түсінікті болды деп ойлаймын. Ал енді ертең алдағы уақытта тағы осы КТЖ жасау бойынша видеоны салатын боламын. Ол кезде кесте, расписание толыққанды түскен кезде мен толыққанды дайын видеоны тағы бір рет жариялап өтемін. Назарларыңызға көп рахмет. Егер видео ұнаса, лайк, коммент қалдырып кетіңіздер.